Түркістан облысынан шыққан гуманитарлық көмек Қобда ауданына жетті. Көліктерде азық-түлік, төсек-орын, кереует секілді тұрмысқа бірінші кезекте қажетті заттар бар. Бұдан өзге өңір тұрғындарына 8 миллион теңге көлемінде қайырымдылық көмек таратылады. Дугай, дугай, Түркістан халқына сіздерге сәлем. Біз Түркістанның эмблемасын ала келіп, біз Түркістанның дәстүрлі рухы сіздерді қолдасын деп айтқымыз келеді. Киелі жерден бізге көмек келіп жатыр. Оларның халқына да көп-көп рахмет. Оларның да аманаттарын аман есен жеткізді. Міне, бізбен бірге екенін білдіріп атқан жанашырлық ретінде. Рахмет Түркістан халқына. Игі шарадан Қызылорда облысында шет қалған жоқ. Тасқын судан зардап шеккен өңірлерге құны 50 миллион теңгеден асатын гуманитарлық көмек көрсетті. 10 көлікте тұрмысқа қажетті заттардан өзге азық-түлік пен дәрі-дәрмектер бар. Бұл игі іс Аманат партиясының бастамасымен жүзеге асуда. Біздің күшіміз бірлікте, әрқашан бір болсақ, біз барлығында жеңеміз. Президентіміз айтты, бізге сырттан ешкім ештеңе әкеп бермейді, барлығы өзіміздің қолымызда деп. Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Қостанай, Солтүстік Қазақстан облыстары халқым, біз сіздермен біргеміз. Президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың үндеуі, барлық осындай ұйымдар, мекемелер, әрбір Қазақстан азаматы осы үндеуге өз үлесін қосу керек деп ойлаймын. Елмен бірге болайық деп, бірге кезгерген кеселден, кезгерген зардап шеккен әрбір отбасына біз өз үлесімізді, көмегімізді, аянбайтынымызды жеткізгім келеді.